Телесу Солонканы 2018 жылы хитке айналып, әлемдік музыка чарттарының көшін бастаған еді. Осы күнге дейін тыңдарман аталмыш трек Молли лақап атымен танылған Ольга Серябкинаға тиесілі деп ойлап келді. Алайда күні кеше Максим Фадеев бұл туындыны қол астындағы шәкірттерінің орнына өзі шырқаған айтып таңғалтты. Бірінің орнына бірі ән айту қазақ шоу-бизнесіне де жат құбылыс емес. Мәселен, кезінде арнау тобының сенен басқа әніндегі Хамитованың партиясын Динара Султан шырқаған. Мұны естіген аталмыш әннің авторы Сейфуллин Жолбарыс жанарды ақтауға тырысқан да еді. Мойындап тұғой, мен даусым сенен басқаға қайырмасына жетпеді, сондықтан Динараны шақыртты. Оған да рахмет. Ол өзінің айталмағанын мойындапты. Бірақ живой дауыстарын естіген, жап-жақсы даусы бар. Ал 101 тобы музыкалық продюсер Бағы Мұхиденова да өз даусымен өзгелерге көмектесіп жүрген айтат. Жігіттер үшін бұл қалыпты құбылыс. Бағы Мұхиденова кеде бэк вокал айтып, әншілерге көмектесетінін естігенбіз. Негізі шоу-бизнесте түрлі жағдайлар болады. Біз оны айтуға, айыптауға құқылы емеспіз. Егер өнерпаз солай дұрыс деп шешсе, өз еркі емес пе? Есесіне тағы бір продюсер Алуа Қонарова мұндай қулыққа барған әнші сымақтарды сыйламайды. Оның айтуынша, бұрындары талай әнші өзгенің даусымен сахнаға шыққан. Бұл мүлде дұрыс емес. Ол артта қалған, яғни 2000 жылдарда болған жағдайлар. Қазір ешкім-ешкімнің орнына ән салмайды. Бұл дегеніміз ұят. Алайда 2000 жылдар емес, қазірдің өзінде Балжан Бидашқа менің орныма ән айтып берші деп қолқа салатындар көп. Сен ән айта алмасаң, не үшін сахнаға шығасың, не үшін әнші атанасың деген сөз ғой. Оған біз студия барысында жүреміз, сондықтан ондайлар болып тұрады. Бірақ қарсымын негізінде. Дұрыс емес қой енді. Ұсыныстар түскенде өтініштер түседі. Алайда Балжан даусы жоғары әріптестерінің нақты кім екенін айтқысы келмеді.